Алдағы жылы өңірге коронавирусқа қарсы вакцина жеткізілет. Елімізге енді әкелініп жатқан вакцинаны кімдердің тегін әрі ақылы қабылдайтыны белгісіз. Алдағы жылдықта Ақтөбенің экологиялық ахуалы жақсаруы тиіс. Ауа тазалығын сақтауға арналған жол картасы бағдарламасы жасалып, республикадан қаржы құйылмақ. Ауған соғысының 20-ға жуық ардагері жыл аяғында баспаналы болды. Оларға пәтер кілттері қаладағы жауынгер интернационалистерге арналған ескерткіш алдында тапсырылды. Армыстар эфирде жаңалықтар 2020 жылының соңғы жұмасының жаңалықтар легінске ұсынамыз. Алдағы жылы өңірге коронавирусқа қарсы вакцина жеткізіледі дегенмен елімізге енді әкелініп жатқан вакцинаны кімдердің тегін әрі ақылы қабылдайтыны белгісіз. Қай уақытта жаппай егілу науқаны басталатыны да әлі нақтыланбаған. Бұл туралы бүгін өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Бекболат Ізбасаров мәлімдеді. Баспасөз мәслихатында белгілі болғандай, соңғы тәуліктерде облыста COVID жұқтыру жағдайлары жиілеген. Кеше жаңадан 11 жағдай тіркелген, өсім 1%-дан асқан. Өткен тәулікте 11 ақтөбеліктен коронавирус жұқпасы табылған, 6 адам симптомды, 5-і симптомсыз түрімен ауырып жатыр. Науқастардың барлығы облыстық жұқпалы аурулар ауруханасында ем қабылдауда. Қазіргі кезде облыс бойынша 112 науқас ем қабылдап жатыр, оның ішінде 24 науқас инфекциялық стационарда емін алып жатыр. Қала бойынша 19 науқас, аудандар бойынша 5 науқас ем қабылдап жатыр. Оның ішінде Мартуга ауданында 4 науқас, Хромтау ауданында 1 науқас ем қабылдап жатыр. Соңғы тәулік ішінде пневмония бойынша 5 жағдай тіркелген болатын. Барлығы облыс бойынша 61 науқас стационарлық ем қабылдап жатыр. Оның ішінде 49 науқас Ақтөбе қаласында, 12 науқас аудандарда ем қабылдап жатыр. Вирусты жұқтырғандар арасында 2 мектеп оқушысы бар, 3-ші сынып оқушылары бұрын бұл дертпен ауырған ата-аналарынан жұқтырған болуы мүмкін. Жалпы қыркүйектен бері қалада 15 оқушыдан аталған жұқпа анықталған, 13 бала ауруларынан айыққан. Осылай деген облыстық санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Мұхтар Сербаев алдағы мереке күндері жеке қауіпсіздік мәселесін қатаң сақтауды ескертеді. Облыстың бас мемлекеттік санитар дәрігерінің 90 айында қан соңғы қаулысы бойынша мерекелік жиындарға тыйым салынған. Тіпті бірнеше отбасы мүшелері болып мерекелік кештер өткізуге болмайды. Қаулы талаптарын орындамағандар әкімшілік жауапкершілікке тартылмақ. Ағымдағы жылы 20-90-да Қазақстан Республикасының аумағында коронавирус инфекциясының тарауына жол беру жөніндегі ведомствоаралық комиссияның отырысында жедел респираторлық вирус инфекциясы мен тұмаудың өсуіне орай келесі жылы қаңтар-ақпан айларында коронавирус инфекциясының сырқаттанушының ұлғаюы қаупіне байланысты үстіндегі жылдың 25-ші желтоқсаннан бастап 5-ші қаңтарға дейін ойын-сауық, спорттық және басқа да көпшілік қатысатын іс-шараларды, оның ішінде жаңа жылдық ертеңгіліктер мен мерекелік корпоративтерді өткізуге тыйым салынды. Сәйкесінше 90 айының соңғы аптасында облыстық жедел топ мүшелері күшейтілген тәртіпте жұмыс істейді. Қоғамдық тамақтану орындары мен шағын нысандардың қызмет көрсету тәртібі тексеріледі. Әлеуметтік арақашықтық сақтау, адам санын шектеу талаптары басты назарда болады. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Елімізде еріктілерге коронавирусқа қарсы отандық вакцинаны қабылдауға рұқсат берілді. Алғашқы клиникалық зерттеу 3000 адамға жүргізілетін болады. Алматы және Тараз қалаларында алғашқы тәжірибе жұмыстары жүргізіле бастады. Вакцина қабылдаушыларға 200 мың теңге өтемақы төленеді. Тәуекелге баратындар үшін 10 мың дана вакцина өндіру жоспарланып отыр. Ақтөбеліктер отандық вакцинаның сапалы болатындығына сенімді. Бұл аламыз, конечно, болады. Российский или казахстанский, қайсысы жақсы соны аламыз. Енді өзі, әркім өзі білет, еркіндік болсын, өзі қалай өзі таңдайды, қайсын таңдайды, российский ме, казахстанский. Енді менше казахстанский болған жақсы. Өзіміздің отанымыздың прививка. Алса, алатқан кезде.
Нет, у меня и возраст не. Маған вакцина алуға болмайды, бір басында бірнеше созылмалы ауруларым бар. Сондықтан вакцина алуға қорқамын. Бірақ отандық өнім болса, өзгелерге алуға болады деп есептеймін. Шахарда пластикалық құты жинайтын контейнерлер көбейеді. Қазіргі таңда 500 мыңдай халық тұратын қалада бар болғаны 195 контейнер қойылған. Келесі жылы жоспар бойынша олардың саны 1400-ден аспақ. Сондай-ақ алдағы 3 жылға бағытталған экологиялық мәселелерді кешенді шешу бойынша жол картасы бағдарламасы аясында құны 826 миллион теңгеге жаңадан кәріз сорғылары кешені салынады. Бұл кешенде тазартылған сарқынды сулар кәдеге жаратылатын болады. Экологиялық мәселелер бойынша 2021-2024 жылдарға арналған жол картасы бағдарламасы бойынша өңірде нақты 33 жұмыс атқарылуы тиіс. Солардың бірі ауа ластаушы заттардың таралуын азайту. Ауаға шамадан тыс шаң тозаң жіберіп отырған құрылысқа қажетті бұйымдар өндіретін кәсіпорындар мен зауыттардың бірнеше цехтарын жаңғырту мәселелері күн тәртібіне қойылған, яғни әбден ескірген технология қолданып отырған Ақтөбе ферроқорытпа зауытының нөмірі 1-ші және екінші балқыту цехтары қайта жарақтандырылмақ. Жол картасы облыс әкімі мен келісіліп, министрмен бекітілді. Енді жол картасы жалпы 33 іс-шарадан тұрады, 6 саланы қамтып отыр. Негізгі жол картасының ең негізгі бағыттарының бірі бұл атмосфераға ластаушы заттардың шығарындыларын азайту болып табылады. Ағымдағы жылдың 9 айында атмосфералық ауаға нақты шығарындылар көлемі 19.7 тоннаны, төңірлердің нақты көлемі 14.14 мың тоннаны құрап отыр. Ауа атмосферасының тазалығы, әсіресе Ақтөбе қаласында өздеріңіз жақсы білесіздер, тұрғындар үшін басты мәселенің бірі болып отыр. Қазақстан ғарыш сапары акционерлік қоғамы геопорталының деректері бойынша облыс аумағында жоюды қажет ететін 55 заңсыз қалдықтар орны анықталған. Заңсыз қоқыс тасталған жер учаскелері тазартылып жатыр. Қала аумағымен бірге Мәртөк, Алға, Хромтау, Қарғалы аудандарының жері ластанған. Бірқатар жұмыстар қазір басталды. Қазір күні мына конденсат сорғы станцияларына желдету жүйесіне күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, енді осы 11 конденсат сорғы станциясына көмір сүзгілері жүйесімен қазір қамтамасыз етілді. Осы жылдың аяғына дейін осы жұмыс аяқталу керек, аяқталып жатыр қазіргі күні. Сондай-ақ 42 айында 6 су сорғы объектілеріне ифкаскүкірт сүзендіру катализаторын қолдану бойынша жұмыстар жүргізілді. Бағдарлама аясында іске асырылатын жоспарда облыс аумағын көгалдандыру жұмыстары тұр. 2024 жылға дейін 1 миллионнан астам ағаш отырғызылуы тиіс. Шалқар көлінің түбі тазартылады. Жобаны іске асыруға алғашқы жылы республикалық қазынадан 3 миллиард теңге бөлінбек. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Бүгін ауған соғысының ардагерлері қаза тапқан қаруластарын еске алды. Шара қаладағы жауынгер интернационалистер ескерткішінің алаңында өтті. Сондай-ақ тәуелсіздік мерекесіне орай көп жылдар бойы пәтер кезегінде тұрған ардагерлерге баспана кілті табыс етілді. Бұл тәуелсіздіктің арқасында келген сый. Осылай деген ауған соғысы ардагерлерінің қуанышында шек жоқ. Жаңа жылды жаңа баспанада қарсы алатындарын айтты. 15 жылдан бері пәтер кезегінде тұрған жауынгерлер жағдайларын айтып облыс әкіміне барған. Бұл мәселе бірден шешімін тауып, 20-ға жуық ардагер баспаналы болды. Олардың көбі бұған дейін жалдамалы пәтерде тұрған. Міне жаңада құрылған ауған соғысы ардагерлерінің облыстық ассоциациясы кеше июль айында құрылды. Осы уақытқа дейін біз Ақтөбе өңірінің 11 ауданын аралап шықтық. Анау Шалғайдағы ауылдағы жатқан ағайын бауырларымыздың, қарулас достарымыздың қал жағдайын біліп берейік деп, солардың тұрмыс тіршілігін білейік деп танысып жүрміз. Еріккен істеп жүрген шаруа емес. Сол себепті біз бірлікте болып, ынтымақта болатын болсақ, әлі де алар асуларымыз алда. Баспаналы болғандардың бірі Нұрбол Қасен 1985-87 жылдары Жалал-Абадтың Нангархар провинциясында әскери борышын өтеген. Әу баста оған әскери комиссариат Прижевальскийге жолдамай берген. Бірақ 18 жастағы бозбала Ауғанстандағы соғысқа өз сұранып барған. Қазір 53 жастағы ардагер отбасының қамы үшін екі жерде жұмыс істейді. 21 жылдан бері жалдамалы баспанада тұрады. Мына көптен күткен пәтерге қолымыз жетіп жатыр. Мен өзім 87 жылы келдім, 14 жыл кезекте тұрдым. Енді аз сұрақ емес, ештен кеш жақсы дейді. Бәріңізге рахмет.
бірінші Аллаға, одан қалдымна, біздің билік басындағыларға елеп, ескеріп, бүгін үйлі ол, қуанышымыз шектей, не дейін. Тәуелсіздігіміз мұқты болсын, өткен тәуелсіздік күні құтты болсын, келе жатқан жаңа жылдарымын. Не ризамын. Ардагерлер Ауған соғысында қаза тапқандарды еске алып, бір минуттық үзіліс жариялады. Жиналғандар ескерткішке гүл шоқтарын қойды. Айта кетейік, қазір облыста 900 Ауған соғысының ардагері бар. Әлия Мырзағалиқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев үкіметке сәуір айында шеке тұлғаларға салықтық рақымшылық жасауды тапсырған болатын. Рақымшылық жүргізу мерзімінің аяқталуына да санаулы күндер қалды. 31 желтоқсанға дейін президент тапсырмасы күшінде салықтық міндеттемелерді мобильді қосымша арқылы да орындауға болады. Жеке тұлғалар үшін өсімпұлдарды есептен шығару бойынша салықтық рақымшылық 2020 жылдың 6 сәуірінде мемлекет басшысы үкіметке 2020 жылы мүлік салығы, жер салығы және көлік құралдары салығы бойынша жеке тұлғаларға салықтық рақымшылық жасауды қайта жүргізуге тапсырды. Есептен шығарудың негізгі шарты негізгі өткен жылдардағы салық қарызының сомасын төлеу. Өсімпұл төленген салықтың түрі бойынша есептен шығарылады. Салық рақымшылығын жүргізудің мерзімі 2020 жылдың 31 желтоқсанына дейін екендігін хабарлаймыз. Атырау, Шымкент және Алматы тұрғындары өзге қалалармен салыстырғанда жылу үшін ең көп төлем жасайды деп хабарлайды Energy Prom KZ. Биыл қараша айында ел бойынша қалалық жылу беру тарифі 1 гигакалориіне 3,5 мың теңге болды. Бұл өткен жылдағыдан 0,2%-ға артық. Астаналықтар, Павлодар және Көкшетау тұрғындары ең аз төлем жасайды. Қаңтар-қараша айларында ел 72 миллион гигакалорий жылу энергиясымен қамтылды. Өткен жылмен салыстырғанда 1,4%-ға аз. Ел және әлемде болған оқиғалар келесі топтамада. Уганда еліндегі Альберт көлінде қайықтың аударылуы салдарынан кемдегенде 30 адам суға батып кетті. Бұл туралы оңтүстік африкалық Сабс радиостанциясы хабарлады. Оқиға 22 желтоқсанда кешкілік болған. Бұл кезде балықшылар аулаған балықтарын алып жағаға шығуға дайындалып жатқан. Қайықтың ішінде 47 адам болды. Айлаққа жақындаған кезде қайық аударылып кеткен. 30 адам қаза тауып, 12 адам құтқарылды. Қалғандары із-түссіз жоғалған. Альберт көлі Африкада көлемі жағынан 7-ші орында. Ніл өзенінің жоғары жағының су жүйесіне кіріп отыр. Ол Уганда мен Конго Демократиялық Республикасының шекарасында орналасқан. Көлдің ұзындығы 160 шақырым, ені 30 шақырым, тереңдігі 51 метр. Ресейдің Рязань облысында жолаушылар автобусы аударылып, 4 адам көз жұмды, 12 адам түрлі дәрежеде жарақат алды деп хабарлайды РИА Новости. Автобус Мәскеуден Волгоградқа бара жатқан жолда апатқа ұшыраған. Алдын ала таратылған мәлімет бойынша салонда 26 адам болған. Зардап шеккендердің үшеуі бала, олардың бірінің жағдайы ауыр. Ал опат болғандардың бірі автобус жүргізушісі. Қазір оқиға орнында шұғыл қызмет мамандары жұмыс істеп жатыр. Жол апатының себеп-салдары анықталуда. Израильдің әскери әуе күштері Ливан әуе кеңістігі жағынан Сирия нысандарына әуе соққыларын жасады. Сирия әуе қорғаныс күштері соққыларға төтеп берген. Мұндай мәлімдемені Сирия Араб Республикасының қорғаныс министрлігі жасады. Атап өтілгенде Израиль ұшақтары Триполи қаласы үстінде тұрып, зымырандарды бүгін Мәскеу уақытымен түнгі 1:40 жіберген. Хама провинциясының батысында орналасқан Мисяв қаласы шабуылданды, дейді РИА Новости. Сирия қорғаныс министрлігінің ақпарынша соққылардың басым бөлігіне тойтарыс берілген. Қарашай Шеркеш республикасында жүк көлігі 6 полиция қызметкерін қақты. Көлік апаты кеше болған. Мас көлігінің жүргізушісі рульге ие бола алмай қалып, патруль күзет қызметі ғимараты қасында тұрған 6 полиция қызметкерін түйді деп хабарлайды ТАСС. Алтауда түрлі дәрежедегі дене жарақаттарын алған 4 тәртіп сақшысы дәрігерге қаралғаннан кейін үйлеріне жіберілген. Екеуі ауруханаға жатқызылды. Біреуі жансақтау бөлімінде жатыр. Сондай-ақ жүк көлігі ғимарат маңында қаңтарылып тұрған 5 көлікті бүлдірген. Калифорнияда орман өрті себебінен теңіз жаяу әскері базасы эвакуацияланды. Кэмп Пендлтон әскери базасы мен оған жақын орналасқан елді мекендер тұрғындарын қауіпсіз аумаққа көшіру шешімі кеше қабылданған. 13 шаршы шақырымды қамтитын орман алқабы жанып жатқан жерден 7000-дай адам көшірілді деп хабарлады ТАСС. Өрт ауыздықталған, алайда құтқару операциясы жалғасып жатыр.
Маңғыстау облысы Маңғыстау ауданында жылқы қырылып жатыр. Бүгінде аудандағы қырылған жылқы саны 300-ге жуықтаған. Тұрғындардың сөзінше жылқы малының қырылуына биылғы қарашадан бері қалың түскен қар мен мал азығының аздығы себеп. Биыл қараша айында қар қалың жауып, арты жаңбырға айналып жерге мұз қатқан. Аудан әкімдігі де бұл жағдайды растап, қолдан келген жасап жатқандарын айтады. Маңғыстау ауданы әкімінің орынбасары Асқар Ақылов иелері дұрыстап қарамағаннан мал қырылып жатыр деп санайды. Маңғыстау ауданында 36 шаруа қожалығы малмен айналысады. Ауданда жалпы саны 24 мың жылқы, 10 мыңға жуық сиыр, 27 мың түйе, 126 мың қой, 49 мың ешкі бар. Кеше Қазақстанда 736 адамнан коронавирус анықталды. Ең көп науқас елдегі ең ірі Алматы қаласында тіркелді. 95 жағдай. Павлодар облысында бір күнде 93 адамнан коронавирус анықталған. Ресеймен шекаралас бірнеше аймақта ауру өсімі әлі де жоғары. Кейінгі кезде бұл аймақтарда күніне шамамен 30 науқас анықталатын. Бірақ кеше Қостанай облысында 65, Атырау облысында 62, солтүстік Қазақстан облысында 61, шығыс Қазақстан облысында 61 адамның ПТР-тесті оң шыққан. Нұр-Сұлтанда 60 науқас, Ақмола облысында 58 адамға вирус шыққан анықталып отыр. Қазақстан коронавирус таралу көрсеткіші бойынша сары аймаққа кірді. Бұған Қазақстан өңірлеріндегі эпидемиологиялық жағдайды бағалау матрицасының деректері дәлел деп хабарлайды Тенгриньюс. Бүгінгі жағдай бойынша Атырау облысы қызыл аймақта орналасқан. Сары аймаққа Алматы, Нұр-Сұлтан, Қостанай, Ақмола, солтүстік Қазақстан және Павлодар облыстары бар. Басқа өңірлер жасыл аймақта. Айта кетейік, бүгінге дейін Қазақстан жасыл аймақта болған еді. Бүгінде елімізде коронавирус жұқтырғандар саны 150 198-ге жетті. Осыдан 8 жыл бұрын 25 желтоқсан күні Түркістан облысында ұшақ апатынан 27 әскери қызметші қаза болған еді. Бүгін Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің барлық аумақтық бөлімшелерінде әріптестерін еске алуға арналған шаралар өтті деп хабарлайды Қазақпарат. Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі Түркістан облысы бойынша департамент қызметкерлерінің бастамасымен ұшақ апаты болған орынға мемориалды тақта орнатылды. Мемориал басында марқұм болған әріптестердің құрметіне дұға тілектер бағышталып, гүл шоқтары қойылды. 2012 жылдың 25 90 күні мемлекетімізде қаралы күн жарияланған еді. Қыстың қытымыры күнде ел астанасынан Шымкент қаласына бет алған Қазақстан Республикасының ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің Ан-72 әскери ұшағы апатқа ұшырады. Сайрам ауданы Тассай елді мекен маңында орын алған ұшақ апатынан 27 адам қаза тапты. Бұл тәуелсіз ел тарихында болған ең ірі қайғылы оқиға болатын. Рика телеарнасында шағын жарнамалық үзіліс, үзілістен соң көретін ақпараттар легіне назар аударыңыздар. Нұр Ақтөбе балаларының шығармашылық қабілеттері шыңдалатын болды. Ауданнан бүгін қосымша білім беру орталығы ашылды. Алғыс хат, құрмет грамоталары табысталды. Бүгін халықаралық экология, инженерия және педагогика ғалымдар академиясы қоғамдық қоры өңіріміздің білім саласына елеулі еңбек сіңірген ұстаздарды марапаттады. Дінге қызығасыз, бірақ шындық немесе өтірік қайда екенін сенімді емессіз бе? Біз кез келген күрделі мәселелерді түсіндіреміз. Сізді дін үшін жат қылықтар жасауға шақырады ма? Біз сізге ақ пен қараны ажыратуға көмектесеміз. Сіздің жақындарыңыз секталар мен экстремистік ұйымдардан зардап шекті ме? Біз психологиялық және теологиялық көмек береміз. Дәріс және басқа да іс-шараларды ұйымдастырамыз. Біздің мамандарымыздың теологиялық білімі бар. Біздің мақсатымыз жазалау емес, дін туралы түсінік беру және адасқан жандардың қоғамдағы орнын табуға көмектесу. Дін сенімнен басталады. Егер қандай да бір күмәніңіз болса, дін мәселелері және қоғаммен байланыс жөніндегі орталыққа хабарласыңыз. Біздің телеграм чатымыз руханият астыңғы сызық до. Мекенжайымыз Ақтөбе қаласы Сәтбаев көшесі 16Б. Ролик Ақтөбе қаласының ішкі саясат бөлімі тапсырысы бойынша дайындалды. Рахат дегеніміз бақыттың қуатында екені дәлелденген. Өзіңізді және жақындарыңызды Эспрессо кофейнясының тіл үйірерлі тәттілерімен еркелетіңіз. Торттардың кең таңдауы, кез келген талғамға сәйкес дайыны және тапсырыспен жасалады. Джем қосылған пирогтар және дәмді пицца. Мереке мен қарапайым күнде де қуаныш сыйлаңыз. Эспрессо кофейнясы Локомотив кинотеатрында.
Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама. Рика ТВ арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222. Бүгін нөмірі 60-шы мектеп жанынан талант қосымша білім беру орталығы ашылды. Нұр Ақтөбе ауданында орналасқан білім ордасында 4000-ға жуық оқушы білім алады. Бұдан бұлай олардың бос уақытын тиімді ұйымдастыруда талант орталығының үлесі зор дейді мекемедегілер. Жарты жыл бойы жүрген құрылыс аяқталып, орталық пайдалануға берілді. Нұр Ақтөбе ауданы қала орталығынан қашықта орналасқан. Аудан балалары бүгінге дейін қаладағы өнер мектептері мен шығармашылық орталықтарына қатынап жүрді. Енді жыл аяғында өз үйлері қасынан қосымша білім беру орталығы ашылып, қуанып жатыр. Номер 60-шы жалпы білім беретін орта мектеп жанынан талант қосымша білім беру орталығы ашылды. Талант қосымша білім беру орталығының ашылуына тікелей мұрындық болған мектеп басшысы Абзал Амантайұлы. Және де бұл қосымша білім беру орталығының ашылып ұйымдастырылуына тікелей қолдауын көрсеткен қала әкімі Асқат Берлешұлына өз алғысымызды білдіреміз. Қосымша білім беру орталығында 4 қалалық қосымша білім беру орталықтарының филиалдары ашылады. Олар Қазанғап атындағы балалар өнер мектебі, қалалық көркемсурет лицейі, қалалық шығармашылық техникалық орталығы және де шығармашылық академиясы. Нөмірі 60-шы мектеп басшылығы қаладағы балалар шығармашылығы орталықтарымен келісім шарт жасасқан. Құжат негізінде Нұр Ақтөбе балалары жаңадан ашылған талант орталығында кәсіби мамандардан тәлім алатын болады. Қазірдің өзінде орталықта сәулет, би, сурет және автомодельдеу сияқты түрлі үйірмелер өз жұмыстарын бастап кеткен. Облыстың үздік педагогтары марапатталды. Бүгін халықаралық экология, инженерия және педагогика ғылымдар академиясы қоғамдық қоры өңіріміздің білім саласына елеулі еңбек сіңірген ұстаздарға құрмет грамотасы мен алғыс хат табыстады. Шараның мақсаты жеке тұлғаны қалыптастыруда аянбай тер төккен мұғалімдерді қолдап, педагог мәртебесін көтеру. Сондай-ақ кездесу барысында Ұлы Дала ұрпақтары қоғамдық бірлестігінің жылдық жұмысы қорытындыланды. Айта кетейік, облыстың 50 үздік педагогы атал Алмыш қор ұйымдастырған шараға белсене қатысып, жоғары нәтиже көрсеткен. Өзім да қуаныштымын, мектебім ұжымында қуанышты, осылай ата-аналарымызда қуанышты, бірақ дегенмен де енді онлайн деп айта бергенмен де, бірақ мұғалімдер бір орында тоқталып отқан жоқ. Барлығымыз жұмыла, бірігіп жұмыла отырып, отырмыз, әкер өзіміздің еліміздің білім саласын жоғары деңгейде стандартта сапалы нәтиже көрсететін азамат пен шәкірттер дайындауға.